Армысыздар көрермен, Ресей арнайы қызметінің жұмысы жылдан жылға нашарлап жатса керек. Мәскеудегі Крокус Сити Холл орталығында болған терактның қайғысы сейілмей жатып, жаңа теракты бұрқ ете қалды. Дағыстан жерінде жасылған бұл жолғы терактиден христиандар мен иудейлерге деген өшпенділік көрініп тұр. Мұздай қаруланған лаңкестер тобы шіркеуге, синагогаға және жол полициясы қызметінің бекетіне шабуыл жасаған. Шабуылдар республиканың астанасы Махачкалада және Дербент деген қалада ұйымдастырылған. Кемінде 20 адам қаза болды деп жатыр. Оның 15-і полицей, 46 адам жарақат алған. Өткен жылдың қазанында Дағыстанда еврейлерге қарсы әрекет ұшыққаны есте. Адамдар әуежайға еніп кетіп, еврейлерді іздеген еді. Осы оқиғадан кейін синагоганың алдына полиция күзеті қойылатын болған. Шабуылға алдымен тап болғанда сол полицейлер еді. Шабуылды жасаған 6 адамның көзі жойылды деп жатыр. Көзі жойылғандардың үшеуі жергілікті Сергакалин деген ауданның басшысы, әрі Единая Россия партиясының жергілікті бөлімінің хатшысына қатысты адамдар болып шыққан. Екеуі соның ұлдары, ал біреу жиен екен. Аудан басшысы қамауға алынды. Дағыстанда 3 күндік аза тұту жарияланды. Полицейлердің, діни қызметкерлердің қазасы ауыр қайға келді. Шіркеудің күзетшісін атып, Николай Котельников деген протоиерейді бауыздаған. Шіркеудің есіктеріне Құран сөздерін жазып кеткен деп жатыр, ал синагоганы өртеп жіберген. Жалпы Ресейде діни экстремизм етек жайып келеді. Терактілер тізбектеліп, кезегімен жасала бастағандай. Әсіресе солтүстік Кавказда экстремизмнің көріністері соңғы жылдары ашық байқала бастағаны айтылады. Былтыр күзде Дағыстанда қаптаған адам еврей іздеп Тель-Авивтен барып қонған ұшақты басып ала жаздаған еді. Одан кейін теракті Мәскеудегі Крокус Сити Холл орталығында жасалды. Енді Дағыстанда болып жатыр. Осының бәрі Ресей арнайы қызметінің жұмысынан береке кеткенін көрсетсе керек. Сөйтіп, Дағыстандағы бұл терактының жай жапсары зерттеліп тексеріліп жатыр. Дағыстанның басшысы Сергей Меликов әңгіменің төркінін Украинаға қарай ойғыстырғысы келеді. Соғыс бізге де келді, бұл оқиғаны Украинамен байланыстырғысы келгенімен оған ешкім сеніп жатқан жоқ. Терактыны мигранттар жасат деп, жаба салудың бұл жолы реті келмейді деген көзқараста бар. Меликов Дербенттегі синагога мен шіркеуді атқылауды, Махачкалада жол полициясы бекетіне жасылған шабуылды қоғамды бөлу әрекеті дейді. Шындығында Ресейде ислам мемлекеті, Вилаят Харасан деген ұйымдар асыртын жұмыс жүргізетіні үнемі жазылып келеді. Табыс табу мен өмір сүру деңгейі төмен аймақтардың бірі осы Дағыстан. Сонымен қатар, бұл аймақ солтүстік Кавказдағы ең халқы діншіл жер деп жатыр. Мұнда ұлтаралық жанжалда жиі бой көрсетіп тұрады. Сарапшылар бұл өңірге басшы үнемі сырттан әкелінетінін, жергілікті ұлттың өкілдері басшылыққа жіберілмейтінін де үлкен қателік деп жазып жатыр. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Ресей басшысы Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Тоқаев Дағыстанда болған лаңкестік әрекет салдарынан көптеген адамның қаза табуына байланысты Путинге және Ресей халқына көңіл айтты. Ақорданың хабарлауынша мемлекет басшысы бейбіт тұрғындардың өміріне жасалған кез келген қастандық пен зұлымдық әрекетті Қазақстан батыл айыптайтынын, әрі оны халықаралық және өңірлік қауіпсіздікке төнген зор қауіп ретінде қарастыратынын жеткізді. Тоқаевта, Путинде терроризм мен экстремизмге қарсы күресте тығыз ықпалдастықты жалғастыру, сондай-ақ беделді халықаралық ұйымдар аясында күшігер біріктіру маңызды екеніне назар аударды делінет хабарламада. Ақпарат президенттер Қазақстан мен Ресей арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастық қатынастарды одан әрі нығайту мәселелері жөнінде пікір алмасты деп түйінделген. Қысқасы, Ресейде экстремизм мен терроризм мәселесі тыныш емес. Орыс елімен жон арқамыз жанасып, шек шабағымыз араласып жатқан мемлекет болғандықтан біздің үкіметіміз үшін бұл қатты алаңдайтын жағдай болса керек. Әрі бұдан сабақ алу да қажет. Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.